Өткен жылдың соңында педагог мәртебесі туралы заң және Қазақстан Республикасында білім беруде және ғылымда дамытудың 2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы қабылданғандығы белгілі. Осыған орай Бөрлі ауданында облыс әкімінің орынбасары Сергей Егізбаевтың төрағалығымен білім саласы мәселелері бойынша кеңес отырысы өтті. Оған Орал қаласы мен барлық аудан әкімдерінің орынбасарлары мен білім бөлімдерінің басшылары қатысты. Кеңтүбек мектебінің материалдық-техникалық базасы нығайып, педагогтар ұжымының білім-білігі артып келеді. Бұл іске Назарбаев зияткерлік мектебі қолдау танытуды. Білім ордасы қол күресі тоғызқұмалақ пен қазақша күрес Азия ел чемпионаттарында топ жарған шәкірттерімен мақтанады. Кеңтүбек ауылындағы 50 орындық жұлдыз бөбек жайы 2 жыл бұрын іске қосылған болатын. Мұнда балдырғандардың мектепке дейінгі білім мен тәрбие алуына барлық жағдай жасалған. Биылғы оқу жылында Ақсайдағы номері 6-шы мектеп лицей атанды. Қазіргі кезде математика және жаратылыстану бағытында тереңдетіліп білім беріледі. Салада оң өзгерістер көп. Мәселен, жыл қорытындысы бойынша білім сапасы жөнде облыс үздік 3 өңірдің қатарына еніп отыр. Әйтсе де салада шешуді талап ететін мәселелер де бар. 2019 жылы республика көлемінде 6973 мектептің 31 авариялық мектеп, 124-ті 3 ауысымды мектеп болса, оның ішінде облыс бойынша 12-сі апатты, 8-і 3 ауысымды мектеп бар. Облыс көлемінде жылма-жыл күрделі жөндеуді қажет ететін мектептердің 3-4 пайыз ғана да күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Жиында көтерілген өзекті мәселе оқушылардың қауіпсіздігі. Атап айтсақ, мектеп әжетханаларының мектеп ішінде болуы, бейнебақылау мен турникеттердің орнатылуы. Облыстағы күндізгі 379 күндізгі мемлекеттік жалпы білім беретін мектептердің 249-ы типті ғимаратта орналасқан. Мектептердің әжетханалары 321-де сыртында, 197-сінде ішінде орналасқан. Барлығы облыс бойынша 179 мектепке ішкі әжетханалар орналастыру қажеттілігі болса, оның тек 92-сінде әдейі қарастырылған орындары бар. Жиында еліміздегі білім беруді және ғылымды дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған бағдарламасы мен педагог мәртебесі туралы заңды кеңірек түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Бөрлі ауданының ұстаздар қауымы осы жаңалықты үлкен қуанышпен қарсы алды деп айтуға болады. Заңда мұғалімдерге қарастырылған көптеген жаңашылдықтар бар. Соның ішінде шығармашылықпен жұмыстанатын мұғалімдерге ынталандыру тұстары өте жақсы қарастырылған. Бұл заңның әр бөлімінде ұстазға деген қамқорлықты байқауға болады. Осы маңызды құжат толығымен қабылданғаннан кейін мұғалімнің жалақысы, яғни қаңтар айынан бастап 25%-ға еңбек демалысы 56 күнге ұзартылды. Бұл мұғалімдер үшін аса қуанышты жағдай. Кеңесте көтерілген түйткілдер бойынша мамандар өзара пікір алмасып, шешу жолдарын қарастырды. Мысалы, мектеп ішінде әжетхана орнатуды аудан бюджеті көтермейді. Ал Шалғай ауылдарда кең жолақты интернет желісімен қамтудың өзі түйінді мәселе. Бұған қоса Ақсай қаласында мұғалім жетіспеушілігі де бар. Бұл моноқала мәртебесін алған шаһарда дипломмен ауылға бағдарламасының іске аспауы және ауылдық жерде қарастырылған 25% жеңілдіктің жүрмеуі себепші, дейді мамандар. Айым Нұрғалиев, Александр Овчинников, Талғат Мұқанов, Ақжайық арнасы.